мен алу керек дегенде мән бермеді. Енді қараңыздар. Сосын мына больницаға апарып жатқызып қойып жатқанның өзінде мынау төртен ала кеткен. Сосын врачтар енді оның әркімнің өзінің семьясы бар. Ертесіне 1,5 миллион чем-то алу керек, я понимаю, енді жұмысын бітіру керек. Врачтарға дұрыс қой, ақиқат қой. Врачтарға это не волнует, сенің семьяң не волнует. У тебя открытая форма, все бітті. Дұрыс қой, енді ол да. Потому что ол через слюна жұғып кетуі мүмкін. Мысалы, через еда қасықпен тамақ ішсе де оған да жұғуы мүмкін. Сосын ішті, тамақты жеді. Сосын енді айта салыңыз, енді жемін кәсіп. Сосын он звоним, говорит, меня отпустили, 10 дней прошло, его отпускают. 10 күннен кейін шығарып жіберіпті. 10 күннен кейін. 11-ші күн он должен внутривенно капли против туберкулеза получить. Он говорит, я 11-го пролежу, получу, говорит, потом выпишу. Все. Столовой ложками Столовой ложками шықты. Мынау жас организм ғой, тамақты жақсы жейді. И я вот это хотел поделиться. Действительно, это работа. Сосын сөзіңіз бөлі. Сосын жаңағы бұны жекше мен іштім дейді. Мені 11 күннен кейін келіп, енді жұмыста жүрген адамбыз, үйде отыр, рең ағарған, көз былай сәп, немножко шыққан, бұрын қалпына, бұрын здоровый жігіт болады, әдемі. Мен айтам, Назарбек, сені шығарып жіберді ма? Деймін, біздер медикпіз ғой, деп тұрамыз ғой. 10 күнде не может быть? 10 күнде сені шығарып жіберді десе, шеше, мені шығарып жіберді. Кейін өзім ойлаймын, ну правильно. Врачтар шығарып жіберді, прежде чем шығарып жіберген алдын әбден проверяет, қанды проверяет, азанда проверяет. Ну, конечно, значит, очага нету. Сосын мен айтам, сен қалай іштің енді, ішті ол, ішіп болды, сен қалай іштің? Өзінше менің 3 балам бар. 3 балам, әйелім дейді. Солар көзіме көрініп кетті. Үшеуден 3 мезгіл іштім, саумалды дейді. Нағын ішінде половина қалды дейді. Тамақ қалай жеп жатсың? Оның свекровкасы тамақты өте жақсы пісіреді, жаңағы күшті береді. Мен айтам, күшті тамақ жеу керек, туберкулезге. Мына бактарды аямай ішу керек. Потому что у него как онкология жасалды.